Ассалаумағалейкум, достар. Бүгін біздер деген Модовод 2 дегенді ойын деген ойынды ойнайтын боламыз. Және де мен видеоны бастамай тұрып, мен мына көлігімді, яғни Ладамды 99-ында негізі тинттап алған болатын, сіздерге кішкене әдемі болсын деп. Және мына көк түспен, достар, қараңыздаршы, көк түспен мынандай қызыл түс жараспайды, иә, достар. Сондықтан біз алдыңғы фарын өзгертейік, өйткені бұл кішкене прозрачный болып кетті қатты. Жарайды, 1690 теңге болды. Достар, қазір мен видеоны паузаға қоя тұрамын. 5 минут. Достар, видео басталды мінекей. Аха, кешіріңіздер. Достар, менің артқы фарым не? Әртүрлі. Достар, короче, мен қазір, достар, мен ой, достар, Харrier деген бір машина екен. Негізі мына Lexus қой, иә, достар. Достар, бұл жерде обновление болған, ойнайтындар білесіздер, иә. Мынандай машина не алып қойыпты, иә, достар. Қараңыздаршы, осыларды түсіргім келеді менің. Достар, сіздер де ойнасаңыздар болады бірге. Мен енді одиночный, өйткені ана жерде мен мегабайтымды жеп қояды. Кәдімгідей. Достар, қазір мен машинамды айдаймын. Мен, достар, мен бұған және де мотор тағған болатынмын. Давай, осыған кірейік ал. Достар, бұл жерде атыс, сатыс болады, бәрі болады, достар. Сондықтан абайлауымыз керек. Машинамызды ұрлап алып кетеді, короче, соғады, машинамыз дым қалмайды. Міне, достар, төбелес басталып жатыр. Таяқ жерге тасталып жатыр дегендей. Мен қайдамын, достар? Ол жерде, мына жерде толған орыстар. Достар, мұны дауысы естіп жатсыздар ма? Осындай адамдар маған ұнамайды, достар. Достар, 5 минут кішкене күте тұрасыздар ма? Достар, кешіріңіздер, паузадан паузаға болып кетті. Артынан біреу келе жатыр екен. Охо, кім екен? Артур дейді. Кеттік. Кеттік, төбеге шығамыз. Ойбай, достар, ана құлады. Ё-моё. Өзіме құлап кеткен естіп жүргенде. Достар, мына төбесі көрдіңіздер ма? Ё-моё, достар, адам көп. Сондықтан осы төбеге шығамын деп бәрін қарайын десе біреу келе жатыр екен ғой. Мынау, достар, бітпейді ғой. Мен аны өлтіремін. Достар, кім бар екен? Ого, біреу келе жатыр. Аха, достар, өлтіріп тастағансың ғой. О, аптечкасын алып алдым. 2,5 жұлдыз болып қалды. Енді бұл мені табатын шығар, достар. Өйткені мені де қыратын шығар ол. Төбеге біреу келе жатыр, достар, по идее. Ең төбесі. Ойбай, мынау кім? Алмаз алмай ма? Достар, қазір мен дегімнің басына аңқ етем. Болды, достар, өлді. Достар, мына жерде адам деген. Ой, достар, рекламная пауза болып қалды. Достар, мен айып етсеңіздер, далада отыр едім, өйткені үйдің ішінде ремонт болып жатыр. Онда тек ең жақсы меңзер, ерекше таңдаулар мен Ой, жан реклама уже. Китайский рекламадан шаршадық қой, иә, достар. Ой, достар, мені біреу атқан сияқты, және де мені өлтіріп тастапты біреу. Естіп, киборг, убийца болып кетеді екен. Және де автоматымды алып алды. Бар еңбегімнің бәрін құрттым. Мынандай еңбекті ғой, достар. Мен үйіме қайтамын ғой деймін, достар. Йо, достар, орыстар ұятсыздар екен, иә. Достар, машинаны қалай алушы еді? Не дрифти, все так свое. Мына орыстардың Дорого әңгімелері. стоит будешь. Мал шығарып бітіреді екен осы. Қазір, достар, мен машинамды алып алайын. Не, доставка жасап алайын. Бір секундта бесплатно әкеліп тастайын. Осы жерге қояйын, міне. Ей, қойылмады ма, не? А, мінекей. Отырайық машинамызға. Охо, күшті машина, иә, достар. Мен бұған 32 мыңдық мотор тағған болатынмын. Е, мынау кім тағы? Мә, мына жерде байлар ғой. Мне только двое могут сесть. Мә, осы. Не мынау машина? Е, мал, мә, достар, мына менің машинам соқты. Баста менің машинам кетті. Мынаның машинасы жайында қалайын деп тұр ғой. Міне, достар, менің нағыз машинам. Достар, менің баллоным жоқ па, не? Баллоным жарықты ғой, достар, менің. Ё-моё. Міне, достар, мен қазір ұшып барамын оның жөндеуге машинаны. Ескеле машина, ебай, мына BMW-мен асыға кетіп бара жатырмын. Е, бірақ менікі қалады енді. Достойно қалады енді. Мына не, достар, қалды ғой мына BMW-менен. Рядом есть алмаз дейді, достар. Алмаз бар дейді қасымызда. Қай жерде екен? Қайда, осы жердің астында ғой деймін, достар. Қазір мен, достар, адамды жөндеуге болмаса, мынау машинамыз жаман қалды ма мынау? Мә деп өзім де ұстайсың. Мәссаған, мына жақта не болып жатыр? Авария болыпты, достар. Жарайды, мен кеттім, бар, машинаны жөндейін. Келдік, вип, вип дейді. Еба, мынау жаңағы машина емес па? Соғайын деген. Қалып қалған. Достар, менің машинамның түсі өте әдемі, иә, достар. Қараңыздар, менің де әдемі болған машина. Мына, достар, тағы соқты ғой, естіп, соғады ғой, естіп. Осы жерде есіктердің бәрін жауып тастайын. Артына, ей, артына өтіп кетме. Достар, мынау артына көшпейді ма, немене бәле? Міне, мінекей, отырамыз қазір. Осы жерде, ой, достар, кешіріңіздер. Міне, заправға отырамыз. Ой. Достар, тағы реклама. Онда бізде реклама біткенше дейін паузаға қоя тұрайық. Достар, реклама бітті. Иә, осыған отыр. Есімізді ескі жақпасақ, достар, болмайды әйтпесе. А, онда мынау ма? Достар, қайсыған барамыз? Ё-моё, достар, асып болып жатыр. Мен машинаны көмектесемін. Машинаны тексеріп бітті. Иә, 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 осыған. Міне осыған отырамыз. Және де есікті жаптық. Бітті, есіктер жабылып. Анау бір машина BMW соға береді менің машинамды. Қалып қалсам мені есіме алатын сияқты. Қалып қалсам достар, я мойындаңыздаршы. Мына он мен 99 Полина кеп дейді. Давайте. Достар, мына жерде қатып қалды бұл машина. Қайда Тесла ғой деймін, артқа жейсің. Мына машина соғатын. Мә, достар, мына менен өтті ма? Ай, дай мен. Достар, енді адам соққан екен, ойын қатып жатыр. Короче, мына тоқтамайды ғой. Мә, атына соқтым. Достар, мен тормозым істемей ма, сондай машина. Өлтіреді. Мына ақшамызды алып алайық. Йо, достар, мына жақта ат болып жатыр ғой. Ей, қаш машина. Ишак. Достар, мен қойдым осы. Машинам тағы өлді. Бәрі менің машинамды құтта береді. Әлде мен қазақ болғанымды біле ма, достар? Мен қазақ мың сөйлеймін. О. Жарайды, мен достар қауіпсіз жерге барайын дейтін бір машина. Ойбай, мына жерде машина атып кетеді ғой, достар. Неге достар Россияға қазақ ойнаймыз? Ей! Достар, мына жерде қараңғы ештеңе көрінбейді. Және де осыдан шығып кете саламыз ғой деймін, иә, достар. Достар, өзіміз одиночная игра ойнай берейік. Міне, қатпайды ойында. Астына бірдеңе болған. Ей, түсіп кетті ғой. Машинамызды алып алайық. Машинамыз қайда, достар? 30 секунд. Мә. Ё-моё. Одеждаға кірейік. О, одежда не бар екен? Достар, осы бөлімнен видеоны аяқтайық. Сау саламат болыңыздар.